қайырлы кеш, қымбатты көрермен, эфирде жаңа уақыт, студияда Айгүл Әбілқали. Ұлттық құраманың Париж олимпиадасына әзірлігі қандай? Бұл туралы Геннадий Головкин мемлекет басшысына мәлімет берді. Ұлттық олимпиада комитетінің төрағасы ұйымның халықаралық бағыттағы қызметінің қалай үйлестіріп жатқанын және салалық білім беру жобалар жайында баяндады. Геннадий Головкиннің айтуынша, Ұлттық олимпиада комитеті спортшылардың құқығын қорғауға басымдық береді. Осы орайда ұйымның халықаралық олимпиада комитетімен, Азия олимпиада кеңесімен және басқа елдердің осындай құрылымдарымен байланысы жандана түскен. Елде суды сұраусыз пайдаланушылармен күрес күшейді. Нақтырақ айтсақ, қара нарықты қадағалау мақсатында жаңадан су ресурстарын реттеу, қорғау және пайдалану комитеті құрылды. Бұл шешімді сарапшылар құп көріп отыр. Тек ұзын арқан кен тұсауға салмай құзыретін кеңейту керек деп санайды. Өйткені бізде судың есебі жүргізілмейді, ал дамыған мемлекеттерде әр тамшының сұрауы бар. Судың 50% сырттан тұтынатын ел үшін ең бірінші мәселе үнемсіз қанып үшу түгілі қазып үшу қиындайды. Сарапшылар 20 жылдың көлемінде тіршілік нәрінен тапшылық болатын болжап отыр. Бұл дегеніңіз кемі 15 миллиард текше метрдей су. Ал шығынға ұрынбаудың жолы су шаруашылығын ширату. Қазір біздегі қолда бар гидро нысандар саны 6300-ден асады. Сапасын мамандар саралай жатар, бірақ былтыр салаға жауапты басып өтін министрлік құрылғанда президент 20 жаңа бөгет салумен 3,5 мың шақырым арықты жаңғырту тапсырған. Осындай жұмыстардың соңына шам алып түсетін жаңа комитет құрып, суды заңсыз пайдалану және есепке алу деректерін бұрмалаудың алдын алумен айналысады. Министрлік суды заңсыз пайдаланумен белсенді күрес іс шараларын қолға алды. Бұл мәселе ерекше бақылауда. Жаңа комитеттің жұмысы құқық бұзушылықтардың алдын алуға және еліміздің су ресурстарын қорғауға бағытталған. Су мәселесі ұшығып тұрғандықтан су министрлігінде міндеті ауыр. Ескірген дүниені жаңартып, жоғының орнын толтыру керек. Әкімдіктермен сондай 5 жылдық кешенді жоспар әзірленген. 1502 тірек гидротехникалық құрылыстарымыз бар. Бүгінгі күні соның 537-сі қайта жаңғырту жұмыстар талап етіп отыр. Оның ішінде 80% ол жергілікті атқарушы органның балансында, 10% республикалық, біздің өзіміздің қазсушар мекемесінің балансында, ал тағы да 10% ол жеке азаматтардың теңгерімде. Егер 63 ирригациялық жүйе күрделі жөндеуден кідірмей өтсе, 2 жылда 248 мың гектардай алқап қалпына келеді. Қалпына келтіретін қауырт жұмыс көп. Су ресурстары саласында 40 жыл еңбек еткен Ерлан Бадашев алдымен тырс еткен тамшының есебін білу керек дейді. Қазақстан бойынша су есебін жүргізудің жүйесі жоқтығы салдарынан осы қара нарыққа жол берілмейді. Яғни келген судың есебі жоқ, кеткен судың есебі жоқ. Жылдағы айтылатын цифрлар жай просто автоматты түрде қайталанып тұрылады. Мысалы, биылғы су тасқыны кезінде, я болмаса осынан 3 жыл бұрынғы судың құрғақшылық кезінде бәрі қарап отса, жаңағы 2 ТП/атқа деген не болды, соны цифрлары бірдей. Яғни жалған мәліметтер енеді. Бұл да неге әкеліп соқтырады, бұның да несі жаңағы жалпы судың есебі жоқ. Бассейн инспекция, инспекторлардың соның міндетін, құзыретін күшейту керек, оның материалдық базасын күшейту керек. Олар да әлеуметтік қорғау, сол кезде олар ешқандай жергілікті мемлекеттік орган я басқа нелерден тәуелсіз болмау керек та. Ең бірінші осы жаңадан құрылған комитетті маман жағынан, заңнамалық жағынан күшейту керек. Бір тамшы суын есептеу үшін мына цифрландыруды тездеттіру керек. Су пайдалану және оның шегін белгілеу тетіктері әлі шикі, сондықтан судың қара нарығын қырағы қадағалау қажет. Бұл жаңадан құрылған комитеттің құзырындағы мәселе, ал оның құзыреті қай шамаға дейін жететіні қызметіне кіріскенде белгілі болмақ. Бірақ жаңа су кодексінде нақты ережелер бекітіліп, бәрі ескерілетіні айтылды. Нысаналы ғыл, Қожабек Аханов, Жібек жолы. Маңғыстаудағы майы комбинатында тәулігіне 6000 текше метр су тұтататын қондырғы іске қосылды. Бұл Ақтаудағы су тапшылығын азайту үшін жасалған жұмыстың жалғасы. Тамыз айына дейін тағы 2 жоба жүзеге асады. Сөйтіп тәулігіне 20000 текше метр су тұтататын кәсіпорынның қуаты 40000 текше метрге жетпек. Қазір құрылыс монтаждау жұмыстарының 95% аяқталды. Жалпы Маңғыстау атом энергия комбинаты Маңғыстау өңірін ауызсумен қамтайтын негізгі кәсіпорын. Оның өндірістік қуаты тәулігіне 52 мың текше метр. Дегенмен экономика дамып, халық санының көбеюіне байланысты аймақта суға сұраныс күн сайын артып келеді.
Это установка обратного осмоса, производительность 6. Бұл қондырғы теңіздің тұзды суын кері осмос технологиясы арқылы тазартады. Қондырғы тәулігіне 6000 текше метр су тұштады. Су тұштатын мембраналық сүзгінің өзі екі кезеңнен тұрады. Екінші кезеңі суды бордан тазарту үшін керек. Екі сатылы сүзгіден өткеннен кейін суды резервуарға жинаймыз. Мұның өзі ішуге жарамсыз, яғни пермиат деп аталады. Мұны су тұшту станциясына жеткізіп, сол жерде таза ауыз су өндіреміз. Су саласы мамандарының тапшылығын жою мақсатында Тараз қаласында Қазақ ұлттық су шаруашылығы және ирригация университетінің филиалы ашылды. Оған биыл 250 грант бөлініп отыр. Тіпті ұлттық бірыңғай тестілеуден 50 балл жинасаңыз да, бұл оқу орындарына грантқа түсуге болады. Студенттерге жоғары шәкіртақы беріледі. Бөлінген 250 гранттың 210-ы Қазақ ұлттық су шаруашылығы және ирригация университетіне тиесілі. Ал түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуде физика, математика пәнін таңдауы шарт. Сондай талапкерлердің бірі Назым мен Бекжан. Мен мектепті қызыл үздік асетпен бітірдім, ал ОБТ-дан 89 балл алған болатынмын. Енді осы балыма қарай, мен мамандық таңдауым керек қой. Мен осы мамандыққа су шаруашылығы мамандықтарын таңдадым. Және де бұл мамандықты жеттік және жоғары деңгейде білу үшін жаңадан ашылған Қазақ ұлттық су шаруашылығы және ирригация университетін таңдадым десем де болады. Су шаруашылығын ұлттық университетке түсейін деп жатырмын. Гидротехникалық құрылыс және су шаруаларын басқару деген мамандықты таңдап, сол мамандықты оқып бітіріп, енді осы бұйырса Қазақ еліне, өзім Қазақстанға көмегім тигізгім келеді. Батыс жақта болған жағдайлар болмас үшін барынша оқып, барынша қызмет етуге дайынмын. Бүгін Қарағанды Балқаш күре жолының алғашқы 4 жолағы ашылды. Қарағанды қаласынан Ақпаста олына дейінгі аралыққа жаңа асфальт төселіп, 4 жолақты жол толығымен қолданысқа берілді. Сонымен бірге жол бойындағы 11 көпір, ауыл шаруашылығы техникаларына арналған 32 жол өткелінің де құрылысы бітті. Әріптесім Зұлқарна Ермұрат тарқатады. Қарағанды мен Балқашты байланыстыратын 4 жолақты күре жол барлық халықаралық стандарттарға сай салынған. Оның жалпы ұзындығы 363 шақырым. Оның 80 шақырымы ресми түрде ашылды. Бірінші санатты тас жолдың құрылысы 2019 жылы басталған. Құрылысы 5 жылға созылған республикалық маңызы бар тас жол биыл толықтай тапсырылады деген болжам бар. Әзірге осы 80 шақырымы пайдаға берілді. Балқашқа дейінгі аралықтағы жұмыстар 8 учаскеге бөлінген. Бұл соның алғашқы бөлігі, жобағына 317 миллиард теңге. Бұл 360 шақырымның түгелдей дерлік барлық учаскесінде 4 жолақ бойынша төменгі қабат пен асфальтобетон жамылғыларын бәрі салынып біткен. Жоғарғы соңғы қабатының жартысынан астамы 50%-нан жоғарысына салынып бітті. Қалған учаскелерінде жұмыстар дәл осы күйде жүріп жатыр. Өзіміз жобалағандай, өзіміз планымыз бойынша жылдың аяғына дейін толық бітіп, пайдалануға берілетін болады. Жол сапасы жақсы. Ұлттық сапа орталығынан осындай баға алған. Инертті материалдардың барлығы отандық өнім. Павлодардың битумы мен Қарағандының қиыршық тасы қолданылған. Көпірге қажетті металл конструкторлар Алматыдан жеткізілген. Жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ететін темір тосқауыл да өзімізде әзірленеді. Мердігер компаниясы өзі ғана тексермейді. Оны тапсырыс берушілер бір тексерсе, одан кейін авторлық және техникалық қадағалау оларда тексереді. Сонымен қатар осы соңғы жылдары бізде елімізде құрылған сапа жолдың сапасын тексеру орталығы бар. Оларда толығымен осы жұмыстарға тартылған. Қазір ел бойынша 9500 шақырым жол жөнделіп жатыр. Оның тең жартысы республикалық маңыздағы жолдар. Биыл тағы 2500 шақырым жолға орташа жөндеу жұмыстары жасалады. Әрі Талдықорған, Өскемен, Атырау, Астрахань, Ақтөбе, Қандағаш бағытындағы жолдар толықтай пайдаға беріледі. Зұлқарна Ермұрат, Райымбек Бегужаев, Жібек жолы, Қарағанды облысынан. Елде тұтынушылардан түсетін шағым көп. Олардың құқығын қорғайтын комитетке былтыр 50 мың арыз түскен. Ал жыл басынан бері 25 мың адам жүгінген. Оның 10 мыңы қаралып, 777 миллион теңге қайтарылған.
Маржан Аманжолова жарты жыл бұрын әлеуметтік желеден жаттығу залының жарнамасын көреді. Бірден бір жылдық абонемент сатып алады. Ол кезде фитнес-залда құрылыс жұмыстары жүріп жатқан. Қызметкерлері орталық жұмысы әне міне басталады деп уақыт созады. Бірнеше ай өтсе де фитнес-зал есігін ашпайды. Шикілік барын сезген Маржан дереу оларға шағымданады. Алайда қызметкерлері ақша қайтарылмайды деп ат тонын ала қашады. Амалы қалмаған Маржан бірде тұтынушылардың құқығын қорғау комитетіне жүгініп ақысын қайтарып алады. Мамандары маған құқықтық көмек көрсетті, және де наразылық хат жазу керектігін түсіндіріп айтты. Наразылық хатты сол фитнес клубқа басшылықтарына берген болатынмын. Ол кісілер жауап бермеді. Содан кейін барлық материалдарды өтініш арқылы департаментке жолдадым. Яғни мен наразылық хатымды бірге бекіткен келісім шартты ақшамды кері қайтармай жатқанын. Бұл Маржанның кебін кигендердің қатары көп. Себебі жарты жылда тұтынушылар құқығының қорғау комитетіне 24 мың өтініш түскен. 10 мыңнан аса адамның өтініші шұғыл қаралып, оларға 777 миллион теңге ақшалары қайтарылған. Мамандардың айтуынша шағымдар көбінесе бөлшек сауда, тұрмыстық қызметтер, медицина, электронды сауда және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық қызметтеріне қатысты түседі. Сан соғып қалатындардың басым бөлігі интернет арқылы сауда жасайтындар. Қазір электронды сауданың дәуірі жүріп тұр. Әлем желіні ашсаң, түрлі жарнамалардан көз сүрінеді. Одан бөлек мамандар курс сатып, күн көретін блогерлер қаптап кеткенін айтады. Тренинг өткізеді. Осындай оқуға ақшасын беріп, дұрыс білім алмағандардың шағымы да еселеп артып келеді. Бұрын курс оқытатын, сертификат беретін ұйымдар тексерілетін. Қазір бұл бизнеске жататындықтан ешкімнің бақылауына жатпайды екен. Сарапшылар осы олқылықты заңмен реттеу керек деп отыр. Ал тұтынушылар құқығын қорғау комитеті кез келген дүниені сатып аларда келісім шартқа не сатушы туралы ақпаратқа мұқият мән берген абзал дейді. Себебі сан соғып қалатындардың 50% келісім шартқа ат үсті қарайды. Бөлшек саудада айтып отырмын, бұл өтініш өте көп түседі. Тұтынушылар құқықтарын қорғау заңының 42-4 бабына сәйкес құқығы бұзылған тұтынушы ең алдымен сатушыға, қызмет көрсетушіге сотқа дейінгі наразылық хатпен жүгіну керек. Яғни сотқа дейінгі реттеу деп аталады бұл. Ол ерік түрде жазылады, қарапайым ақ төрт парағына жазса болады. Тұтынушылар құқығы жиі бұзылатын өңірлер бойынша Астана мен Ақтөбе көш бастап тұр. Одан кейін Батыс Қазақстан облысы, Алматы мен Шымкент қалаларында да сан соғып қалғандар көп. Жалпы мамандардың айтуынша тұтынушылардың құқығын қорғау комитетіне жүгінгендер қатарында 2000 теңгеден бастап 100 миллион теңгесін қайтара алмай жүрген жандар бар. Алаяқтарға тұтылып, ұтылып жататындардың дені қарттар. Сондықтан ес білетін жастан еңкейген қарияға дейін кез келген күмәнді дүниені алардан бұрын ең алдымен екі өлшеп бір кесетінде сақ болған абзал. Әрісі сапалы тауар не қызмет ала алмасаңыз, онда мына экранда көрсетілген номерге хабарлассаңыздар болады. Қаламқасын Санбай, Райымбек Бегужаев, Сәкен Пионер, Жібек жолы. Елімізде дәрі-дәрмек зауытындағы бағасынан 172%-ға қымбат сатылады. Денсаулық сақтау министрлігін тексерген Әлихан Смайлов фармацевтика саласын сынға алды. Дәріні орынсыз сатып алу, бағаның бақылаудан шығып кетуі сияқты мәселелер бюджетке 4 миллиард теңгеге жуық шығын келтірген. Жоғары аудиторлық палата министрлік отандық дәрі-дәрмек өндірісін дамытуға құлықсыз екендігін аңғарған. Расында дәрі-дәрмек бағасы шарықтап барады. Егер Смайлов айтқан проблемалар шешілсе, жағдай тұрақтала ма? Әріптесім Алтынбек Әмит анықтап көрді. Былтыр нарықтағы отандық дәрі-дәрмектердің үлесі 18%-ға жетті. Алайда дәріханалардағы баға қалтаны қағады. Мәселен, жұрт жиі тұтынатын парацетамол Қазақстанда жасалады, бірақ оның өзі бір жылда 60%-ға қымбаттаған. Жалпы жыл бастан бері еліміздегі дәрі-дәрмек бағасы 12%-ға өсті. Айына где-то 25 мыңдай кететін шығар. Дәріге? Тек обязательный дәріме. А басқа ауырып қалған кездегілер олар енді. Тек әжді аптекте разын баға. Біреуінде арзан, біреуінде қымбат. Бір дәрілер жақсы қымбатта кетті, 2,5 мыңға дейін қымбатта кетіпті. Бұрын 5,5 мың, қазір 7,5 мың. Ылғи да қымбаттай береді ғой, аптекада көп, баға да көп, баға да өсе береді. Бағаның өсуіне басты себептердің бірі логистикалық инфрақұрылымның болмауы. Жоғары аудиторлық палата өкілдерінің айтуынша дәрі-дәрмек тасымалдауға жұмсалатын қаржы 1,5 есеге өскен. Жалпы соңғы 2 жылдағы шығын 10,2 миллиард теңге. Оның үстіне жауапты мекемелер дәрі сатып алуды дұрыс жоспарламайды. Соның кесірінен 2,8 миллиард теңгеге алынған препараттар пайдаға аспай тұр. Ал 279,5 миллион теңге тұратын дәрі-дәрмектің жарамдылық мерзімі өтіп өткен. Министерство здравоохранения, денсаулық сақтау министрлігі
шекті бағалады қалыптастыру әдістемесін бағаны жүздеген пайызға көтеруге болатында етіп әзірлеген. Баға белгілеу әдістемесі мүлдем қате, деңгелес елдердегі бағаға талдау жасалу қажет. Қазір барлық баға белгілеу өндіруші зауыттың мәліметтеріне негізделген. Бұл тәсіл дұрыс емес. Жалпы отандық фармацевтикаға алғаш рет аудит жүргізілді. Бақылау дұрыс болмаған соң былығы көбейген салада 3,7 миллиард теңгенің жүйесіз пайдаланылғаны анықталыпты. Оның 538 миллионы мақсатсыз жұмсалған. Ал дұрыс жоспарланбай сатып алынған өнімдердің құны 2,8 миллиард теңге. Сондай-ақ активтерді тиімсіз пайдаланудың кесірінен 385 миллион теңге шелге ұшқан. Имеются случаи, когда требуется... Сатып алу рәсімдерін жүргізу кезінде ашықтық қағидатына қайшы келетін жағдайларды анықталды. Тіркелген баламалары болса да 3 миллиард теңгенің дәрісі бір көзден сатып алынған. Ал жергілікті қамтуды растайтын CT-KZ сертификаты жоқ препараттарды 182 миллиард теңгеге алған. Айтпақшы, СК фармация дәрі-дәрмекті нарықтан 365%-ға дейін жоғары бағамен сатып алып отырған. Нәтижесінде шығын 8 миллиард теңгеден асқан. Жалпы еліміздегі дәрі-дәрмек нарығы 500 миллион ақш долларға бағаланады. Бұл көрсеткіш уақыт өткен сайын артып келеді. Сондықтан бірыңғай отандық дистрибьютор болып табылатын СК фармация есептері ашық болуы тиіс дейді сарапшылар. Әйтпесе компания өнімді нарықтан жоғары бағамен сатып алуын тоқтатпайды. Ориентир-то на цену, которую утверждает Министерство здравоохранения. У нас все цены. Фармацевтикалық өнім нарыққа кірер алдын денсаулық сақтау министрлігі шекті бағаны қояды. Яғни сатып алатын кезде де сол баға болу керек. Бұл жерде СК фармация араласа алмайды. Жалпы менің ойымша дәрі-дәрмек тікелей зауыттардан алыну керек. Біз мемлекеттік сатып алу кезінде делдалдарға ұрынып жатырмыз. Бұл да бағаның өсуіне себеп. Жалпы медициналық өнімдерді сатып алу кезінде кеткен 36 жүйелік кемшілік анықталды. Жауапты ведомство мәселені шоққа шығарылмады. Енді жыл соңына дейін денсаулық сақтау министрлігінде ауқымды тексеріс жүреді. Жауаптылар жазасыз қалмайды. Қазірдің өзінде антикор СК фармация желге ұшырған 8 миллиард теңгенің ізіне түскен. Алтын Мегамит, Нұрәлі Құдайберген, Жібек жолы. Құрметті көрермен, жаңа уақыт осымен тәмам. Әрі қарай кезек орыс тіліндегі жаңалықтарында студияда әріптесім Ульяна Әшімова. Ульяна, қайырлы кеш.